Нияз Шамсетдиновның хәр иртәсі хужалықтағы отлар тірліклеріне сәлемлеуден башланы. Фермерлік білән 20 елға яқын шығылыны олы. Болық Бестес районның Мәшлек хәм түбәгібіздегі түбән қиырлы ауыларында орнашқан оларын хужалығы. Қазірі күнді Улы Дамирда шушы үлкеді мәшғуіл 50 баштан ортық отлары, 847 баш мүгізлі әретерліклері бар, 3500 гектар жер ішкәртілер, түрлі маркадағы 10-тәден ортық тракторлары, комбайн, пішен ұрғыш, машиналары бар. Былтыр мен 185 гектар ұрып шескәрейм. Анна файда бек көп көрдім. Почти 3 миллион не алдық, 3 миллион ұрып саттық. Ордоңа сатып алдық, ашламалар, нелер бүтін сөзі біздіге. Белға 300 гектар рапс әсірге есеп тағылыла берсе, Аллах тағыла есенік беріп, еллар тәнісі келіп, яңғырлары болса. Асылмай біздің нәрсе, орпа, сұлы көп шешенмен бір 400-500 гектар шешенмен аны. Отлар болға шешенмен? Отлар да сиыр маллары. Бәлеке біз оларға мен 10 күннен ұжы құры солы бері баштайым. Күту кіргәш, язға қатлы мәне буаз малларға пұшарып бері өз солыны. Елімлерінің бар, тамырлары кейін айтсын, не түсіт дилылары, нелер соның үшін берілейін ол. Бүгінді күнді Нияз Шамсетдинов түбән қиырылдағы хужалығын өстіру білән машғуыл 6,2 миллион сомлық грант алып, 200 баш соғым сиырына бина тұрғызып құйғандар қазір онда ішкі үшілергіне қолған. Бұйылның жайына қолаңышқа тапшырға есеплері фермер айты өнше, дәулет ердемі болмаса, мұнды ұңғышларға еріші болмасы еді. Программалар олар бек әйбәт болды енді. Өліп барған ауылларың, біздің яқларыда ғана қазір, бүтін жүрді әшіл. Өліп барған ауылларың тірілді алар қазір. Егітлер бірсеннен бірсе қызығып, жер үшін талаша бастадылар. Мен жерлер ішкерді бастағанда, мұнда ташландық жерлерін әлі ол деге қызығы үші үйгі мұна қазір. Біздің Мамашы райындағына ел сайын неше қарын алып тұралар. Неге ол бегейбәт программалар болды енді ол, бітмәсі не әл ол бай. Әлі Алла берсе, өзіме тағы бір әрсіне кірге есем бар бір әр елден. Неге? Расширение деген жаңа нелері бар аны. Сіз лизингтада қатнаштыңыз ба? Лизингтада қатнаштым, мен анда да ұттық. Мен тағы бір комбайн керек, бізде тілін алды бір сәлі бір КамАЗ керек. Алған техникалар әлі ескерек болса да, етіп тұраларын жаңалары да бар. Мына қазір бүтін бұрыш шушы нені жібер ойынды? Комплексін. Комплексін жібер қалыла берсе. Йозмабыз герои аграр бизнес қағына түгілі қайрешілікке де зұр үліш күрті. Үш-үш білен әмі туған ауылың қоқында да ұнытырға ерамейді фермер. Кіші нешек аңлар аңсы олар қаркімнің өз еқтияры. Меңа ауыл өлмәсін, ауыл бітмәсін. Мен тігі мұнда қойтқанша башта мәшіт салдым ауылға. Мен салған мәшіт ол. Әрі бір шеш мәшіләп қойдым. Мені мұнда арт, менім артта құйым артында. Тағы бір шешме бар. Біз өскенше жұрнан күйен дәбіләсу ташадық ұлақты әлі нелер үйгі. Қалыңғылар. Мен ұлымалай, күйен дәбілі, қыздар білі, су ташы едірін күшкені шана білі ташадық біз әннен. Ескі қауыл біздің шында болған мұна шуршы неде. Аннар енді үске табағаны күйткен. Ол шешменің қазір Есімігіне шешіме аны ағаш басып, сазға неті біткен, мұна айткен нәзірім бар. Алла берсе, бейіл шұл шешімені де шілерге дей бәлі. Аллах тағыла есенлік берсін, не берсін. Мұна шушында ол, ауылының 60% халқы шыннан су ішті, шыннан су ташыды, шында кірсе қады мұна шұл шешіме де. Данлықлы шешіме ұлға бүтін ауылға ренжіп отыра ол. Бүтін ауылға ренжіп отыра. Аны білуші де, бар мол шешіме, ек мол шешіме. Қазіргі уақытта хужалық йозғы қыр ішлеріне әзірлене, еңа сезонға олары зор үмітлер бағылай.